Сәлеметсіз ме оқушылар? Әліпби сабағын бастаймыз. 25-ші сабақ. Бүгінгі өтетін әріпіміз С дыбысы. Балалар, біз С әріпін танысайық. Мынау бас әріп, баспа С әріпі. Мынау кіші баспа С әріпі. Балалар, С әріпі сөздің басында, ортасында, соңында келе береді. Мысалы, сағат сөздің басында, ал мына суретте тасты көріп тұрмыз. Тас сөздің соңында келіп тұр. Балалар, С әрпін түймелерін жасап көрсетейік. Балалар, мына суретке назар аударайық. Мына суретте нелерді көрдіңіз, балалар? Сауысқан С әрпіне басталып тұр, иә? Сәлима, Самат деп көрсек болады. Ал Саяттың қолында сыбызғы бар екен, балалар. Тас бар, иә, суретте, балалар. Келесі тапсырманы орындайық. Мына суретте біз нені көріп тұрмыз? Тайды көріп тұрмыз. Анау, асау, тай. Анау, асықтар. Сара, сана. Ас, са, аса. Сау, асау. Сан, аса. Ана, сана. Санау. Келесі тапсырманы балалар суретте біз нелерді көріп тұрмыз? Қасық. Қасық сөзінде екі дауысты дыбыс бар. С әріпі сөздің ортасында келген екен, балалар. Сағат екі буын С әріпі сөздің басында келген. Жолбарыс сөздің соңында келіп тұр. Үш дауысты дыбысты бар, сондықтан үш буын бар. Балалар, енді мына суретке қарайық, қайсы сөз осы суретке сәйкес келеді екен. Балалар, қасық келеді, сәйкес, және сағат сөзі сәйкес келеді екен маған, иә, балалар? Жақсы, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.